Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 8-ші сынып алгебра 290-ға арналған 90-дық жиынтық бақылау жұмысы және осы Мати мектеп каналында 290-ға арналған басқа да ТЖБ түрлері бар. Және басқа 90-дардың БЖБ, ТЖБ жұмыстары бар. Керекті плейлисттің ішінен тауып көрсеңіздер болады. Қазіргі есебіміз 2-ші нұсқа 1-ші есебі. Сонымен теңдеу берілген, теңдеуін ax квадрат плюс bx плюс c теңдеу түріне келтіріп, бос мүшесін неге тең екенін анықтаңыз. Сонымен анықтап көрейік, ол үшін жақшаларды ашамыз. Бірінші бізде бір мүшені көп мүшеге көбейтеміз. 3x x-ға көбейтеміз, демек 3x квадрат болады. 3x-ті минус 2-ге көбейтеміз, минус болады. 6x. Мұнда бізде екі өрнектің айырмасын қосындысына көбейту. 7-ші сыныпта бізде a минус b көбейтілген a плюс b тең болады a квадрат минус b квадрат деген формула бар етін. Соны қолдансақ, бұл бізде x квадрат болады минус 1. A-ның орнында бізде x тұр, b-ның орнында бізде 1 тұр. Сонда x квадрат 1-дің квадраты 1. Және минус 2-ні плюс 2 қып ауыстырайын теңдіктің сол жағына. Ұқсас мүшелерін біріктіреміз. 3x квадрат, мұнда x квадрат. Мұнда демек 4x квадрат болады. Минус 6x. Минус 1-ге 2-ні қоссақ, плюс 1 тең 0. Сонда бізде a тең болып тұр 4-ке. X квадраттың алдында коэффициент. B бізде x-тің алдындағы коэффициент. Ол бізде минус 6-ға тең болып тұр. C бізде бос мүше 1-ге тең болып тұр. Жауабы бізден сұраған бос мүше неге тең? Бізде с 1-ге тең болды демек. Екінші есеп, берілген теңдеулер ішінен келтірілген квадрат теңдеулерді анықтаңыз. Келтірілмеген теңдеулерге түрлендіру жасап, оны келтірілген теңдеу түрінде жазыңыз. Бізде келтірілген квадрат теңдеу дегеніміз x квадрат плюс bx плюс q тең 0 түріндегі теңдеу. Осы келтірілген квадрат теңдеу. X квадраттың алдында коэффициент 1-ге тең болу керек. Ол бізде a-сы және d-сы. Қалған екеуін келтірілген квадрат теңдеу түрінде жазайық. Сонымен 2x квадрат минус 5x плюс 4 тең 0. Мұнда 2-ден құтылуымыз керек, демек мүшелеп 2-ге бөлеміз. Сонда мұнда x квадрат болады. Және минус 5-ті 2-ге бөлсек, 2.5x болады. Ондық бөлшек түрінде жаза берейік. Және 4-ті 2-ге бөлсек, плюс 2 болады. Тең 0. Біз келтірілген квадрат теңдеу түрінде жаздық. Келесісі бізде сысы. 5-ті квадрат плюс 5-ті минус 10. Тең 0. Мұнда біз мүшелеп 5-ге бөлеміз, өйткені т квадраттың алдындағы 5-тен құтыламыз сонда. Сонда бізде t квадрат болып тұр. 5-ті 5-ке бөлсек 1 қалады, демек әшін t деп жазамыз, 1 жазылмайды. Мұнда минус 10-ді 5-ке бөлсек минус 2 тең 0. Келтірілген квадрат теңдеу түрінде жаздық. Үшінші есеп. Түбірлері минус 4 және 2 болатын бүтін коэффициентті квадрат теңдеуді құрыңыз. Вет теоремасын қолданайық. Бізде вет теоремасы келтірілген квадрат теңдеу. X квадрат плюс bx плюс q тең 0 болса, вет теоремасы бойынша бізде x1 қосу x2 тең болады. Минус b-ға ал x1 көбейту x2 бізде тең болады q-ға. Енді осы жерден бізде p дегеніміз минус x1 қосу x2 болады, ал q дегеніміз x1 көбейту x2. Енді p мен q-ды табайық. Бізде сонда x1-іміз минус 4 болып тұр, ал x2-іміз бізде 2 болып тұр. Сонымен p-ны табатын болсақ, минус 4 қосу 2 болады.
Мында минус 2 болады, алдындағы минус пен плюс 2 болып кетеді. Q дегеніміз бізде минус 4 көбейту 2, минус 8. Сонда бізде A жауабында 2 болып тұрпымыз, және Q-ымыз минус 8 болып тұр. Демек, дұрыс жауабы A жауабы екен. Төртінші сеп, x квадрат плюс 4x минус b теңдеу берілген. Асында бұның қандай мәнде теңдеудің нақты өзара тең түбірлері болады. Сонымен асыншы сұрағына жауап берейік. X квадрат плюс 4x минус b тең 0. Бізде жалып түрде квадрат теңдеу ax квадрат плюс bx плюс c тең 0 болса, дискриминант анықтаймыз b квадрат минус 4ac. Осы дискриминантқа байланысты, бізде дискриминант 0-ге тең болса, өзара тең 2 түбірі болады. Демек, біз дискриминантын табайық. 4-тің квадраты минус 4 көбейту 1 көбейту минус b. Осы бізде 0-ге тең болу керек. Сонда, берілген квадрат теңдеудің өзара тең 2 түбірі болады. Сонымен бізде 4-тің квадраты 16, бұнда 2 минус плюсті береді, плюс 4b тең 0. Осы жерден b-ны анықтайық, 4b тең болады, минус 16, b тең болады, плюс 16, минус 16 болса теңдіктің оң жағына, минус 16 бөлінген 4, b тең болады, минус 4-ке. Демек, b бізде минус 4-ке тең болғанда, берілген квадрат теңдеудің өзара тең 2 түбірі болады. Келесі екінші сұрағы бізде. Бұның мәнін пайдаланып квадрат теңдеудің түбірлерін табыңыз. Сонымен табайық. Бұны апарып орнына қояйық. Мұнда минус 4-ті. Сонда бізде x квадрат плюс 4x. Мұнда минус бар. Бұлымыз минус, демек плюс болып кетеді. Плюс 4 тең 0. Және біз дискриминантының 0-ге тең екенін есептедік. Жаңа бұны тауып. Сонда бізде егер дискриминант 0-ге тең болса, түбірлері бізде минус 2 адам болады, бір ғана түбір болады. Демек, x-ті табатын болсақ, минус 4 болады демек. Бұлымыз 4-ге тең бөлінген 2 көбейту 1, а-мыз 1-ге тең. Сонда бізде минус 2-ден 4, 4-ті 2-ге бөлсек, минус 2. Енді тексерсек те болады, дұрыс тұрған минус 2-ні апарып, x-тің орнына қойсақ, 0 шығу керек. Минус 2-ні қойсақ, мұнда 4 болады, 4-ке 4 қойсақ, 8, мұнда 4-ті минус 2-ке өйтсек, минус 8, 8-ден 8 азайтсақ, 0. Демек, дұрыс екен. Келесі сыншы есеп, b тең, минус 3 болғанда теңдеудің түбірлерін табыңыз. Сонымен табайық, x квадрат, плюс 4x, мұнда минус болғандықтан, бұлымыз минус, минус пен минус, плюс 3 болады, тең 0. Сонымен вет теоремасын қолданып тапсақ болады, немесе дискриминант арқылы шығарсақ та болады. Вет теоремасын қолданайық. Вет теоремасы бойынша бізде x1 қосу x2 тең болу керек, минус 4-ке. Ал x1 көбейту x2 бізде тең болу керек, 3-ке. Енді бізде мұнда x1-міз минус 1, x2-міз минус 3 болғанда, бұл орындалады. Екеуінің қосындысы минус 4 болады, ал көбейтіндісі 3 болады. Осы бізде сыншы есептің жауабы. Бесінші есеп. X квадрат минус 2x минус 8 тең 0. Теңдеудің түбірлері x1, x2 болса, онда теңдеуді шешпей-ақ табыңыз. X1 қосу x2, x1 көбейту x2. Сонымен бізде келтірілген квадрат теңдеу x квадрат плюс px плюс q тең 0 болса, бізде x1 қосу x2 дегеніміз минус p, ал x1 көбейту x2 дегеніміз q-ға тең. Сонымен табайық, асында бізде демек x1 қосу x2 ол бізде. Мұнда p-ымыз минус 2 болып тұр, қарама қарсыдан бағамен аламыз, демек 2-ге тең болады. Ал x1 көбейту x2 осымше
минус 8-ге тең болады. Және b-сын табайық. Бізде x 1-ден 1 қосылған x 2-ден 1 ортақ бөлімге келтіріп алайық бірінші. 2-нің көбейтіндісі болады ортақ бөлім x 1 көбейту x 2. Мұнда біз x 2-ден береміз, мұнда x 1-ден береміз. Сонда мұнда x 1 қосу x 2 болады. Жаңа біз тауып қойғанбыз. X1 көбейту x2-іміз ол бізде минус 8, x1 қосу x2-іміз 2 болған. Және 2-ге қысқартып жіберсек, минус 4-тен 1 болады. Немесе минус 0,125 деп жазсақ та болады. Минус 4-тен 1 деп жазсақ та, минус 0,125 деп ондық бөлшек түрінде жазсақ та, 2 жауабы да дұрыс болады. Келесі 6-та бірінші есеп, x квадрат плюс 6x минус 7 3 мүшесі берілген. 3 мүшені x минус q квадрат плюс r түрінде жазындар. Мұндағы q мен r нақты сандар. Сонымен жазып көрейік, x квадрат плюс 6x минус 7, демек толық квадратын айыруымыз керек. Біз 6x-ті 2 көбейтілген 3x деп ойласақ болады. Сонда қысқаша көбейту формулаларынан біз екі өрнектің қосындысын квадратына келтіруіміз керек. Демек бізде 3-тің квадраты жетіспей тұр. 3-тің квадраты 9. Демек x квадрат плюс 6x плюс 9 дейміз. Енді мұнда қайтадан минус 7 шығу үшін 9-дан біз 16-ны азайтуымыз керек. 9-дан 16-ны азайтсақ, сонда минус 7 қайтадан шығады. Тең болады, демек. X квадрат плюс 6x плюс 9 бізде x плюс 3-тің квадратын береді. Және минус 16. Сонда бізде q тең болып тұр. Мұнда формулада минус. Мұнда плюс, демек минус 3-ке тең болып тұр. Ал еріміз бізде минус 16-ға тең болып тұр. Келесі б сұрағы. Үш мүшені көбейтшіктерге жіктеңдер. Сонымен көбейтшікке жіктейік. X квадрат плюс 6X минус 7. Бізде ол мынаған тең болды. X плюс 3-тің квадраты минус 16-ға. Және минус 16-ны мен 4-тің квадраты деп жазайын. Және 7-ші сыныпта бізде A квадрат минус B квадрат. A минус B көбейтілген A плюс B деген формула бар еді. Осыны қолданайық. A-ның орнында бізде X плюс 3 тұр. Бұның орында 4 тұр. Сонда бізде бұл x плюс 3 минус b, демек минус 4 болады. Екінші шақшада x плюс 3 плюс 4 болады. Мұнда 3-тен 4-ті азайтсақ минус 1, демек x минус 1 болады. Және екінші шақшада 3-мен 4-ті қоссақ x плюс 7 болады. 3 мүшені көбейтшіктерге жікте деген біз жіктедік. Келесі 6-ты екінші есеп, модуль ішінде x квадрат плюс 8x минус 11 тең 0 теңдеуін шешіңіз. Енді бірінші бізде минус 11-ді оң жағына ауыстырсақ плюс 11 болады. Демек бұл теңдеудің мағынасы бар. Және оқулықта мынандай теңдеулер жиынтығын шешеміз. X квадрат плюс 8x минус 11 тең 0. Екінші теңдеуіміз x квадрат плюс 8x, мұнда плюс 11 деп аламыз, тең 0. Мұны былай түсінсек болады. X квадрат плюс 8x модуль ішінде, мұнда минус 11-ді оң жағына ауыстырса 11. Енді бізде қай уақытта 11 шығады? Егер модуль ішінде 11 болса, плюс 11 болса, және модуль ішінде минус 11 болса, 11 шығады. Демек мұнда біз бірінші плюс мен алдық. Плюс 11 екіншісінде минус 11 қылып алып тұрық. Енді бірінші теңдеудің шешімдерін табайық. X квадрат
плюс 8х минус 11 тең 0. Енді жалпы түрде бізде дискриминант арқылы шығарылады, немесе вет термасын қолдансақ болады. Дискриминант арқылы шығарайық. Бізде квадрат тең деп ax квадрат плюс bx плюс c тең 0 түрінде болса, дискриминант бізде v квадрат минус 4 атсы болады. Дискриминантын анықтайық сонымен бірінші. 8-дің квадраты, осы есепте берейік, 64 болады. Мұнда минус, плюс болып кетеді, демек 4 атсы 4 бірін 4, 4-ті 11-ге өтеміз, 44 болады. Қоссақ сонда 108 болып тұр. 108 бізде 0-ден үлкен, демек 2 түбір бар. Және бізде дискриминант 0-ден үлкен болса, x1, x2 бізде минус v плюс минус түбір астында дискриминант бөлінген 2a формуласымен есептелінеді. Демек бізде x1, x2-міз минус 8 болады, плюс минус түбір астында 108 бөлінген 2a-міз бізде 1, демек 2. Және 108-ді біз 4 көбейту 27 десек, 4-тен 2-ні түбірінің алдына шығарып жіберсек болады. Сонда бізде минус 8 плюс минус 2 түбір астында 27 қалады. 2 және ортақ көбейткіш 2-ні алдына шығарып жіберейік. Сонда бізде минус 4 плюс минус түбір астында 27 бөлінген 2 болады. Мұнда 2 мен 2-ні қысқартып жіберсек, минус 4 плюс минус түбір астында 27 болады, демек шешімі. Енді бірінші түбірі плюсмен аламыз, екінші түбірі бізде минусмен аламыз. Екінші теңдеудің шешімдерін табайық. X квадрат плюс 8x плюс 11 тең 0. Осы жерден дискриминантты анықтайық. 8, 8, 64. Мұнда демек бізде минус болады, 44 болады. 64-тен 44-ті азайтсақ бізде 20 болады. 20 0-ден үлкен, демек 2 түбір бар. X 1-ші, 2-ші түбірлер бізде минус 8 плюс минус түбір астында 20 бөлінген 2 болады. Енді 20-ны 4 көбейтіп 5 десек, 4-ті түбірден шығарсақ 2 болады. Демек минус 8 плюс минус 2 түбір астында 5 болады. Бөлінген 2. Ортақ көбейткіш 2-ні жақсы алдына шығарсақ алынды. Минус 4 плюс минус түбір астында 5 болады. Бөлінген 2, 2 мен 2 қысқарады. Сонда минус 4 плюс минус түбір астында 5 болады. Сонда жауабын жазатын болсақ, бізде 4 жауап шықты. X1 бізде минус 4 плюс түбір астында 27. Екінші түбіріміз X2. Минус 4 минус түбір асты 27. Және x 3-ші түбіріміз минус 4 плюс түбір астында 5. Және 4-ші түбіріміз бізде минус 4 минус түбір астында 5 болды. Келесі 7-ші есеп. Теңдеу берілген. Асында теңдеудің мүмкін мәндер жиынын анықтаңыз. Сонымен асы бізде мүмкін мәндер жиыны дегеніміз бізде бөлшектің бөлімі 0-ге тең болмау керек. Демек x минус 2 тең емес 0, осы жерден x тең емес 2-ге. Және x плюс 2 тең болмау керек 0, осы жерден бізде x тең болмау керек минус 2-ге. Немесе интервалдармен жазатын болсақ, минус шексіздіктен минус 2-ге дейін бірігу, минус 2-ден 2-ге дейін бірігу, 2-ден плюс шексіздікке дейін болады. Осы бізде мүмкін мәндер жиыны. Енді келесі сұраққа жауап бере берейік. Бұл сұрағы ортақ бөлімді анықтаңыз. Ортақ бөлім осы екі бөлшектің бөліміндегі тұрған өрнектердің көбейтіндісі болады. Бірдесінен ортақ бөлімге келтірейін. X минус 2 көбейтілген X плюс 2 болады. Демек бірінші бөлшекті мен X плюс 2-ге көбейтем, демек X минус 7-ні көбейтем,
x plus 2-ге, мында плюс 2-нчи бөлшекте x минус 2-ге көбейтем. Демек x минус 2 көбейтілген x плюс 4 болады. Тен 1. Енді жақшаларды ашып, ықшамды жіберейік. Ойша есепте жіберейік мында. X квадрат болайын деп тұр. Және минус 7x плюс 2x. Минус 7x пен 2x-ті біріктірсек, минус 5x болады. Және минус 7-ні 2-ге көбейтсек, минус 14 болады. Екінші көбінше көбіншеге көбейтейік. Бұл жерде де x квадрат болады. Және 4x минус 2x плюс 2x болады демек. Және минус 2-ні 4-ке көбейтсек, минус 8 болады. Мұнда екі өрнектің айырмасын қосындысына көбейту x квадрат минус 4 болады демек. Тең 1. Және ұқсас мүшелерді біріктірейік алымында. X квадрат пен x квадрат 2x квадрат болады. Және минус 5x пен плюс 2x минус 3x болады. Минус 14, минус 8, минус 22 болады. Бөлінген x квадрат минус 4, тең 1. Сонымен бізге айтқан ортақ бөлімге келтірдік. Келесі үшінші сұрағына жауап берейік. Рационал теңдеуді ax квадрат плюс bx плюс c тең нөл түріне келтіріп шешіңіз. Сонымен жалғастыра берейін мен. X квадрат минус 4-ті біз бірге көбейтіп жібереміз оң жағындағы. Сонда бізде 2x квадрат минус 3x минус 22 тең болады. X квадрат минус 4. Бәрін сол жаққа көшіреміз оң жағын. Сонда бізде 2x квадрат минус 3x минус 22 минус x квадрат плюс 4 болады. Тең нөл. Ұқсас мүшелерді біріктірейік. 2x квадрат мен минус x демек x квадрат болады. Мұнда минус 3x бар. Және минус 22 плюс 4 ол бізде минус 18-ді береді. Тең нөл. Вет теоремасымен шығарсақ болады, немесе дискриминант арқылы шығарсақ та болады. Дискриминант арқылы шығара берейік жалпы түрде. Минус 3-тің квадраты бізде 9, мұнда минус болғандықтан плюс болып кетеді. 4-ті 18-ге көбейтсек, 72 болады. Қоссақ бізде 81. 81 бізде 9-тің квадраты 0-ден үлкен, демек 2 түбір бар. X1 2-ші түбірлері. 3 болады, плюс минус 9 бөлінген 2. Енді x1-міз бізде 3 қосу 9 бөлінген 2. 12-ні 2-ке бөлсек 6 болады. 2-ші түбіріміз x2. 3 азайту 9 бөлінген 2. Минус 6 бөлінген 2 бізде минус 3-ті береді. Және мүмкін мәндер жиынына қараймыз. Бұл 6 мен минус 3 тиісті. Және 2-ге де, минус 2-ге де тең емес. 6-да минус 3-ті демек, жауабы ретінде қабылдасақ болады. Жауабы демек, x1 тең 6 болды, x2 бізде минус 3 болды. Сонымен берілген есептерді шығардық. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.